қадірменді көрермендер, біз өз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Және де бүгінгі біздің сұхбатымыз тәтті тағамға толы болмақ. Анығырақ айтқанда, бүгін біздің таңғы студияның қонағы кондитер маманның жас көмекшісі Асылай Райымбек қызы. Қош келдіңіз, Асылай. Сәлеметсіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Асылай, енді өзіңіз жаста болса бас болып, үлкен кәсіптің басын бастап, кондитердің көмекшісі болып жүрсіз. Иә. Yeah. Жалпы бұл құлпынайға, бұл тәтті жөніндегі бағытындағы кәсіпке қалай келдіңіз? Менің жақын құрбым, оның аты Лейла. Басқа қалада болғанда құл шоколадпен қапталған клубниканы дәмін тартып, ойлады, істейін ба, істемейін ба деп. Атырауға келіп маған айтты, Асылай, мен құлпынайды дәмін шоколад дайындағым келеді yeah. деп. Мен ойладым, істейік па, істемейік па деп. Бірақ бастадық. Қадірменді көрермендерге мен бекерден бекер Асылайды жаста болса бас болып деп айтып жатқан жоқпын. Себебі Асылай, қателеспесем, сіздің жасыңыз 16-да, иә? 16-да өзінің ісін бастауға, осындай кәсіппен айналысуға бел буған. Сіз жарайсыз. Кірсек техникасына, жасау функциясы. Ең бірінші неден бастайсыздар? Құлпынай, иә? Yeah. Жемістің өзі құлпынайды аласыздар, сосын оны құлпынайды табудың өзі қиын ғой. Қалай сатып аласыз? Заказ береміз. Арнай тапсырыс бересіз. Yeah. Yeah, құлпынайды алдық. Енді кейін? Және біз шоколадты сатып аламыз. Бұл бізде екі түрлі шоколад алып келген екенсіз. Тамаша. Айырмашылықтары бұл қара шоколад, ақ шоколад. Мұқатты ашы емес, мұқатты тәтті емес. Екеу жақсы дәмі бар. Бельгиялық шоколад. Бельгиялық шоколад. Енді Францияда сенің. Францияда. Аха, түсінікті. Енді құлпынайдың өзін ашып көрейік. Қалай болады екен? Бұны қалай жасайсыздар сіздер? Қосымша декорациясы бар сияқты, иә? Сәндік. Тамаша. Біздің таңғы көрермендердің тәбетін ашқан болармыз. Мынадай кереметте құлпынайлармен. Сонымен, құрметті көрермендер, бұл сіздерге де таңсық емес деп ойлаймын. Себебі қазір осындай бір трендтегі тәттілердің түрі өте көп. Оның бірі осы құлпынай, жаңағы шоколадпен қапталған құлпынай. Тамаша, Асылай, таңғы тәбетпен мынадай кереметте құлпынайларды алып келгенде дәм татпау мүмкін емес. Рұқсат па? Рұқсат. Олай болса екеумізде дәм татып көрейік. Бұны сіз кіммен жасадыңыз? Менің сол құрбыммен. Мен оған көмектестім тек. Олай болса, татайық, мен өзім қара шоколадқа жақсы көремін. Қалай шыққан екен? Асылай мен құрбысы Лейланың құлпынайлары. Дәмді. Өте дәмді. Сосын тағы да бір айта кететін жай. Міндетті түрде ішіндегі, мысалы, шоколадпен қапталуын қапталады ғой. Ішіндегі жеміс жидектер балғын болу керек, иә? Міндетті түрде. Жақсы. Көп-көп рахмет сізге, Асылай. Істеріңізге, өнер істеріңізге үлкен сәттілік тілейміз. Биік белестерден көріне бергесіздер. Рахмет. Сіз сияқты еңбекқор жастарымыз көбейе берсін. Рахмет.